Сахнада жарқырап жүретін өнер иелері қандай үйде тұрады? Роза Әлқожаның тартқан азабы. Пәтерден пәтерге көшіп, екі баламен біраз қаңғыдық. Қазбек Қасымның түнекі сынырлаған мәселе қандай? Қобалжыға алдым, соншалық түнімен ұйықтай алмайтын болдым. Адам баласының қорғаны жылу мен тірегі болып табылатын ол әрине баспана, ал құтты қоныстың қожайыны болу әркім үшін бір бақыт. Әсіресе көптің назарында жүріп, халықты өнермен тамсандыратын сахна тарландардың шаңырағындағы жай жапсар бұқараны қызықтырмай қоймасы анық. Сол себептен арнайы репортаж өнер иелерінің үйіне қонаққа барып, көптеген қызықтың куәгері атанды. Алғашқы аялдамамыз Роза Әлқожаның баспанасы. Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер. Үйге кіріңіздер, төрге шығыңыздар. Үй баласымен базарлы, қонағымен ажарлы демекші. Роза Әлқожаның үйінен қонағы үзілмейтінін сөзінен байқадық. Біз енді алғашында үйді кішкентай ақ бастадық. Сосын балалар көбейген соң бөлме қосып үйімізде енді әлі бітпей жатыр. Құрылыс жұмыстары, мынау қонақ күтетін бөлмеміз. Бұл жерге енді Алланың енді бұйыртқан адамдары, ақыны бар, жазушысы бар, әншісі бар, барлығы келіп жатыр енді. Бей болмасаң да бейтсек не бол дейді. Сондықтан қонақ келген кезде енді барымызды алдына тосып, шамамыздың келгенше сол жақсы күтіп алуға тырысамыз. Түзден көрі үйдің дәмді тағамы мен жаныңа жақын жеке жайда қонақ күткен ұнайды дейді Әлқожа ханым. Қонақтың бөлмесін жаңадан қостық, осы бөлмені. Мына шаңырақты енді папамыз ойлап тапты, өзі қазақша болсын, енді шаңырағымыз биік болсын деген сияқты. Қазақта өз сөз бар ғой, кереген кең болсын, шаңырағым биік болсын. Сол сияқты осыны енді өзі жасады, өзі ойлап тапты, өзі бояды. Анау қабырғаларға айтады ғой, миллион роза деп. Сондай розаларды өзі жасады интернеттен қарап. Мен өзім енді бұл бітпеген бөлме дегенмен адам келіп атқаннан кейін енді әзірге осылай жасап қойдық. Үйді сәндеу бір бөлек әңгіме болса, оның ішіндегі сыйға тартылған естеліктер бір бөлек әңгіме. Әнші сазгердің үйінде тұрған мынадай базарлықтың барлығы тыңдармандардың тартуы екен. Домбыраны енді биыл бір тыңдарман сыйлады, арнайы жаңағы аты жөнімді жаздырып. Осы домбырамен әндер шығарып жүрмін қазір. Бес бөлмелі баспананың бір бұрышы рухани азық болып табылатын кітаптарға толы. Енді мына жақта кішкентай кезімізден біздің досымыз деуге болады. Ақы сұрамайтын ең адал дос кітаптар. Өзімнің іріктеуіммен тұрған дүние. Қазақ десе негізінде енді Абай ғой. Абай қара өлеңнен бастап қойдым. Өйткені өлеңнің төресі сол қара өлең, қазаққа ең жақын табиғатына. Иә, бұл қазіргі көрініс. Алайда жылулыққа толы берекелі мекенге Роза мен жанұясы оңайлықпен жеткен жоқ. Қалада біраз пәтерден пәтерге көшіп, екі баламен біраз қаңғыдық. Былай жатқанда сол кездерде қалада үйлер, этаж үйлер бір бөлмесі 6000 доллар болатын. Сол бізге бір үлкен ақша сияқты көрінетін. Содан ақша жинадық екеуміз екеулеп, сөйтіп жаңағы сол кездегі ақшамыз 2500 доллар болды енді. Бір жылдан астам жинаған ақшамыз ғой. Сөйтіп ол кезде бос жерлер қаланың ең шеті болып саналатын. Маршруттың ең соңғы аялдамасы деген сияқты. 2004 жылдан бері салынып келе жатқан бұл үйдің ақтастар ханы тек жақсылыққа жайылсын. Өзімізге сондай ыстық, өйткені әр кірпіші маңдай термен келген. Сондай өзіміздің бір құтты шаңырағымыз деп айтсақ болады. Так, шуруп тауып бере салшы шурупты. Сәлеметсіздер. Қош келдіңіздер. Түрдеттіңіздер. Сіздер келетін бірген кезде мен шын айтайын, ремонттың барлығын бітіріп қоятын едім. Жұмыс барысында сұстап алдық. Иә, соны айтам. Нукашка, барып тездейсі аналардың бәрін істей бере. Түрлетіңіздер, жоғарылатыңыздар, мен қазір киімді киіп келейін. Аха, рұқсат болса.
Міне арнамыздың виджейі Қазбек Қасым үйінде жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқан жерінен қолға түсіп, шығармашылық топты көрген бойда біраз абдырып қалды. Ал біз Қазбек салған үйдің жобасының мынадай суреттерден тамашалап күттік. Бұл менің үйімнің сырты, сыртқы жағы. Енді әзірге сол сыртына қолым тимей жатыр. Тек осына ішін ғана істедім үйдің. Мынау енді өзіңіз көріп отырған бұл қонақ қарсы алатын бөлме. Негізі бұны столовый, гостиный деп негізі екіге бөледі, бірақ та бізде бұның барлығын екіге жалпы қосып жіберген болатын. Себебі иә, енді қазір осындай кеңістік модада, осындай кеңістік болғаннан кейін кең болған кезде жалпы үйдің аурасы да бөлек болады. Осына терезелерге тоқталатын болса, бұл да панорамный терезелер деп аталады. Бұл жерде негізінен терезелердің бір жақсылығы кең, үлкен, яғни жерге дейін. Бұл да бір өзінше бір ерекшелік, әдемілікті беріп тұрады, кеңістікті үлкейтеді. Бұл үйдің жобасы ешбір журнал, ғаламтордан алынбаған, Қазбектің арман қиялынан туындаған дүние. Әрине қос қарындасы да ағасына көмегін аямай, бөлмелерді безендіруге атсалысыпты. Қарындастарым да өзінің ақыл кеңестерін айтып, осылай жасаған дұрыс, осылай жасаған дұрыс деп енді айтты ол жағынан. Енді ары қарай кететін болсақ, негізгі басты нәрсе, негізгі үлкен ой. Неге кең етіп жасадық? Неге біз ортасына бөліп тастадық? Жалпы мебельмен бөліп тұрмыз. Ал болашақта енді адам көп келіп қалатын болса, мысалға мына бөлмеге менің ойымша бір 70-80 адамдай сияды. Сол себепті бұны аламыз да, мына жерге қоя саламыз, ұзынын отыра саламыз деген. Иә, қонақ күтуге қолайлы. Біз қазақ болғаннан кейін білесіз ғой, қазақтар қонақ күткен кезде алдына жан салмайды. Мына жерде террасы болады. Террасы деген ана жерге дейін шай ішіп отыратын жер ғой, енді қазақша сәкі дейтін шығармыз мүмкін. Өзім де осы таза ауаға қарай көшіп кеттім, шын айтайын. Қаладан тым алыс та емес, тым жақын да емес, орташа. Сол себепті мынандай әдемілікте тұрып, негізгі әдемілік тек қана сол әдемілік мақсатында емес, негізі кішкентайымыздың, ұл қыздарымыздың негізгі денсаулығын ойлаған сондай мақсатта көшіп кеткен болатын. Өйткені осындай тап таза таудың ауасын жұтып өмір сүріп жатыр. Әсем табиғатты тамашалауға қолайлы қонақ күтетін бөлмеден бірден төменгі қабатқа бет бұрдық. Бұл бұрыш Қазбектің демалатын орындарының бірі екен. Кішкентай бала үйде жүрген кезде, ұйықтап жатқан кезде көбіне сыбырласып сөйлесеміз. Сыбырласып сөйлесіп жүрген, бір күн сыбырласып жүрсең, мына жерге барлық әңгіме жиналып қалатын сияқты да, сол себепті мына жерге, мына бөлмеге келіп айқайлап тұрып сөйлесесің. Яғни фильмдерді де айқайлатып қосып қойып тыңдайсың, мысалға бір әсер аласың да. Сондай бір керемет бөлмелердің бірі. Байқағанымыздай бұл бөлмеде де бір қабырғаға фотосурет ілінген, мұның себебі де жоқ емес. Неге мен мынаны жақсырдым? Себебін түсіндіре кетейін. Жалпы мынау бөлме төмен болып орналасқаннан кейін кіріп келген кезде мына биіктікті жоғарылатсын деген мақсатта жапсырған болатын. Бұл енді бір терезе сияқты болып тұр ғой. Демалыс мекеніне айналған бұл бөлмені Қазбек тарихқа тұнған дейді. Мына телевизорда бұл да өзінің бір тарихы бар. Бұл телевизорды да айта кетейін. Өйткені ең алғашқы айлығыма алған теледидардың бірі. Үш қабатты қоныстың үшінші қабаты жатын бөлме, және ең бастысы Қазбектің кішкентай сәбиінің бөлмесі дәл осы. Қош келдіңіздер. Енді бұл менің аулам. Шын айтатын болсақ, әзірге мен қоршауларды жасап үлгерген жоқпын. Сол себепті осы алма бақ деп атаймын бұл жерде. Өйткені бұл жерде алма бар, абрикос ағашы тағы да. Енді айтып жатады ғой, ең бірінші ер азамат үй салу керек, содан кейін бағанағы ағаш отырғызу керек дейді. Ағашты отырғызып қойған баяғыдан бері. Бірақ та өзімнің жеке бір ағашымды, жақсы көретін ағашымды егетін болғам. Осы жерде енді көбінен көп шашлык жасаймыз жігіттермен демалып. Мына жақта ағып жатқан бір кішкене ғана өзен. Бұл енді менің ең жақсы көретін жерім. Мына пенек дейміз, осыған отырып аламын да оңды сонды өмірдің қиындығын, өмірдің керемет кездерін еске алып, оны саралап демалып отыратын жер. Әдемі құстардың дауысы, ағып жатқан, сырылдап жатқан өзеннің дауысы шынымен де керемет бір демалысқа, керемет бір сезімге бөлейді. Алайда мұндай кереметтің қожайыны атану үшін Қазбек біраз тер төгіп, түйткілді мәселелерге тап болған. Фундаментін көтеріп салып болған кезде жұмысшылар маған хабарласты.
сен тезірек жет, өткені бір адам мынау менің жерім деп айтып тұр деді. Сөйтіп келсем, ол адамның қолындағы документтері, яғни осы жерге бар екен. Менің де қолымда тағы да документ бар. Маған сатқан адамдар мүлдем басқа адамдар екен. Яғни бір жерге екі қожайын шыққан болатын. Бір жылға созылған даулы мәселе Қазбектің пайдасына шешіліп, заңды түрде жердің иесі атанды. Сөйтіп маған сатқан адамдар таптым. Сол адамдар арқылы ана адаммен кездестіріп, бір-бірін әйтеуір қол алыстырып, бұл нәрсе, яғни даудамай бір жылға созылған болатын. Бір жыл көлемінде осы мәселе шешілмеді. Кейін бір жылдан кейін аяқталды, мынау сенің жерің деп документті қолмалаған кезде ол кездегі қуанышы бөлек болды әрине. Бастысы баспаналы болар кезде алдымен құжаттарды тексеріп алу керек дейді Қазбек. Өйткені мұндай оқиға екінің бірінің басынан өтуі әбден мүмкін. Үй біреу үшін 300 квадрат үлкен болуы мүмкін, біреу үшін ол кішкентай болуы мүмкін. Сол себепті қандай үй болсын болмасын, ол жерде баланың күлкісі, жанұяның өмірі сондай ағылып жатпаса, еш ондай үйден ешқандай береке болмайды. Сол себепті ең басы жанұя, осы жанұя үйдің барлық берекесін келтіріп тұрады. Иә, жанұяңыздың қорғаны, жаңа үйіңіз ырысы мол, қыдыры қонған үйге айналсын деген тілек бар бізде. Құрметті қонақтар, менің үйімді көрдіңіздер, үй енді осы. Көп-көп рахмет сіздерге келгендеріңізге. Және өзімнің жөндеуімді бітіргеннен кейін тағы да сіздерді шақыратын боламын. Мыңда бір алғыс. Көріскенше. Келесі кезек жаңадан салынған тұрғын үй кешенінде тұратын Нұржан Керменбаевтың шаңырағында. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер. Келіңіздер, кіріңіздер. Бұл менің бөлмем. Кішкентай ғана Тәңіріміздің берген бір кішкентай ұяшығы. Ұясы, келіңіздер. Бөлмеге кіре берісте Нұржанның інілерін көзіміз шалды. Бірге тұратын бауырлары өнерге де жақын дейді Нұржан. Сері жігіттің бөлмесі естелік пен сыйлықтарға толы екен. Жалпы Дубайда енді Дубайда кім болды? Бұл заңаларды, бұл зәулімдерім, ғимараттардың бейнесін білет шығар, танит шығар деп ойлаймын. Ойламаймын, жалпы білемін. Өйткені біздерде енді Астанада Бәйтерек және де жаңа Хан шатыры деген сияқты бір үлкен ғимараттарымыз болатын болса, ол кісілерде жаңағы әйгілі гостиница, 7 жұлдызды атын ұмытып қалдым бірақ. Енді сондай бір мен жазылып тұр. Бурж Халифа ең үлкен, әлемдегі ең үлкен биік ғимарат. Мынау мен десең. Қатты ұқсайды екен. Қаралық жағынан ұқсайды, сондықтан бір досымен сыйлаған ғой естіп келетінде. Ары қарай қасиетті бісмілла құрын. Енді бұл сыйлық ораза айында бір имам ағамыз сыйлаған болатын. Енді бұның қасиетті құранның өзінің орны бар. Ал мына абырыш Нұржанның шаршап келгенде жай табатын орны. Демалып, тыныққым келсе осы балықтарға қарап жатамын дейді Керменбаев мырза. Жақында алған балықтарым, кішкентай ғана аквариум. Білмеймін, балық түсінетін адамдар шамалы күлетін шығар, өйткені аквариум деген үлкен болу керек деген сияқты келтіретті негізінде. Бірақ баяғыда алып қойған аквариум еді, балықтарым дұрыс қарамаймын мен, білмеймін де, қазір анасым қарап жүр негізінде де. Балықтарым жиі өліп қала береді. Дұрыс қарамағандықтан оның ішіне білмеймін, ауыл жетіспей ме, не аквариумымыз кішкентай ма, бірақ жалпы аквариумды жақсы көремін, жалпы балықтарды. Мынау менің осы жақында анама жасаған сыйлығым. Енді әуелі алла, одан кейін жалпы Тәңіріміздің сыйлаған сыйлығы бірінші орында ол осы үй, осы қоныс. Одан кейін жалпы 50 жылдығына сыйлағанды. Одан кейін осы естелік ретінде әкемізбен екеуінің жаңағы суретін бірге сыйладым да. Жалпы елсіз естелік болсын, 50 жылдығымызға бір сурет ретінде. Соны бірақ өзге ынтаңа ілдет болғанда өзімді ілігім келді негізінен. Маған сұрадым да содан кейін. Сіздерге естелік, бірақ менің ынтамда тұрса бола ма дедім да. Сөйтіп өзінің орнын тапқан сияқты. Мынау менің гардеробым. Ашып көрсетеміз. Есік жаба қойықты. Сахналық
костюмдерім Аллаға шүкір, жалпы анам Алматыға келгелі бері үйде береке бола бастады. Ол үлкен бір маған деген бір сый Тәңіріміздің берген де, ол да бір арман еді, анамды көшіріп алу, жанымды алу болды. Сол күнге қазір жеттік. Соның арқасында осылай салқып тасып жүргенімізді. Иә, анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Сондықтан анасына еркелеп жүрген жайы бар жігіттің. Айтпақшы, Нұржанның гардеробын қарастыра келе, бір сөреге толы бас киімдерді байқадық. Он бес сияқты бас киім бар. Менің анамның осы соңғы осы жылға туған күнге сыйлағаны осы шляпа. Қонақ бөлмесі бар, қонақ бөлмесіне барайық. Асханамыз біздің, әртен тұрып осы бөлмеде тамақ ішеміз. Үш қонтамда да үш телевизор бар, телевизорды жалып жақсы көреміз, өйткені оның ішінде жаңалықтар қараймыз, оның ішінде жалпы өнер әлеміне қатысты жалпы телеканалдар қазір көп қой. Соның ішінде сіздердің арналарыңыз бар, Хит ТВ арнасы бар, сүйікті арналарымыздың бірі. Көреміз, қараймыз, сөйтіп жаңалықтар, хабардар боламыз. Енді менің жаңа анамның дайындық болған сіздерге бір үлкен Тәңіріміздің берген бір сыйлары, бір естеліктері. Ал болашақта осы естеліктерді қонақ күтетін бөлмеге іліп қойсам деген ниетім бар, дейді Сері. Тағы бір байқағанымыз, салмақ өлшейтін мына Құрал Нұржанның жеке дүниесі екен. Мынау менің қазір күнделікті қолданатын өлшеуішім. Мұны күнде өлшінемін. Қазір жалпы тренировкаға барып, футболға барып, бүйтіп денсаулығымызды қалпымызға келтіріп жатырмыз деген сияқты да. Сондықтан күнде келіп таңертең түнде күнде бір 500 грамм арықтасам да маған бір қуанышты. Сондықтан бүйтіп таңертең 500 грамм арықтадым деп жүрмін де. Өткен жылдың күзінде иеленген бұл үй бөлмелерінің барлығы бір түсті. Мұны Нұржан былай түсіндірді. Менің комнатамды байқасаңыздар, ақ пен қарада енді дәл аппақ емес, аппақ нәрсе жоқ оның ішінде, бірақ басқа цветтермен араласқанын қаламадым да, өйткені черно-белый цвет, ол всегда в моде деген бір сөз жаттап алып едім мен негізінде. Өте қуаныштымын, Алла тағаланың сондай бір Тәңірінің берген бір сыйы, солай деп білемін, солай деп түсінемін. Артық кетіп жатыр, мақтанып жатыр деп түсініп қалмаңыздар. Мақтану емес, Нұржан, мақтан тұту. Өйткені жемісті еңбектің нәтижесі ғана жетістікке жеткізеді. Сондықтан жаңа қоныстанған баспанаңыз жақсылық пен берекеге толы болсын. Міне, әртістердің кішкентай ғана әлеміне саяхат жасап, көптеген қызықтарға куә болдық. Жаз мезгілі демалыс пен жөндеу жұмыстарының уақыты болғандықтан, көптеген өнер иелерін үйінен ұстай алмадық. Алайда алдағы уақытта арнайы репортаж өзге де жұлдыздардың үйіне қонаққа барып, шай ішіп қайтатын болады.